Тунисте алдағы уақытта кедендік ұлан пайда болмақ. Ал кеден қызметкерлері қарумен қамтамасыз етіледі. Бұл қауіпсіздік шараларын күшейту мақсатында қабылданған шара. Естеріңізде болса, 24-ші қарашада республикада жан кешті президент күзет отырған автобусты жарып жіберген еді. Салдарынан 13 адам көз жұмып, тағы 20-сы жараланған. Осы оқиғадан кейін бірден елде төтенше жағдай жарияланған еді. Сондай-ақ Ливиямен арадағы шекара 15 тәулікке жабылды.